иә, асықпай жаса, асықпай. Ей, не қарап тұрсыңдар, көрсеңдерші енді. Белің тік ұста. Соңына дейін таза жаса. Қайырлы күн. Қалайсыздар? Жақсы, өзіңіз. Шүкір. Залдың арғы бетіне жүріңіздер. Жақсы. Залды айналып жүгіріп, қыздырынып алыңдар. Естес. Беліңді тік ұстау керек. Беліңді ауыртып аласың. Иә, дұрыс. Қалайсыз? Не кешігеміз? Мен жол бойы жаттығым. Енді? Мансұр аға, мен ақылы бөлімдемін ғой. Болса қайтейін. Ереже бәріне бірдей. Келесі рет кешетін болсаң, залға кіргізбеймін. Құтың ба? Бар қыздырым, жүгір. Мыналары да осында екен ғой. Өмір бақи көзіме күйік болам енді. Е, сен қуасың ба не? Ой, тоқтатыңдар, е! Мен сенде күресіңдер деп айттым ба? Олжас, не болды? Өзің сұраңыз не болған? Мынауың таза жынды екен ғой. Өзімен өзі бас салған несі? Әне камера тұр. Мәдеге не істеген содан көре аласыздар. Бекнар. Өтірік па не? Жай қалжыңдадым ғой. Сонша ашуланып не көрінді? Қалжыңдайтын қалжың бассың ба? Кеудеңді жерден көтеру жаттығуын 2-7 жаса. Сен жазсаң осы болады. Олжас, сен де жаса, ереже бәріне бірдей. Ақымақ, бұл біздің арамызда біреу деген сөзді білдіреді. Басқа жаққа емес, бірден сейфке беттейді. Өтірік айтып тұрған жоқсың ба сен? Мүмкін біреумен сөз байласып, мен алдап жүрген шығарсың. Не отап тұрсың, Мирас? Мен саған сатқындық жасамаймын ғой. Осының бәрі өзіңе бір түрлі көрінбей ме? Ұры сенен басқа ешкім жоқта келеді. Сейфке барып 5 миллион жымқырады. Ал сен оның түрінде көрмегенсің. Сол ақшаға көзім түссе, сол уақытта өлтірер едің ғой. Ақша туралы сенен басқа кім біледі? Білмеймін. Ешкім білмеуі керек. Мен де соны айтып тұрмын. Екеумізден басқа тірі жан білмейді. Орынбай мен Мақсатшы. Олар бір апта бұрын келіп кеткен. Оның үстіне дәл бүгін сейфте 5 миллион тұрғанын. Олар қайдан білуі мүмкін? Бекнар білетін шығар. Бекнардың келгені кеше. Ақша туралы дым білмейді ол. Көрген шығар, оның көзінше сейфті ашқан жоқсың ба? Мүмкін емес. Тоқта. Есімде жоқ. Бекнар, онсыз да салмағың өңгілігі артық қой. Қайратқа да өзін көрсетуге мүмкіндік берсеңші. Бастаған шабуылын аяқтасын да енді. Тұрмаңдар орындарында. Бәке, қарсыластарымыз кешігіп жатыр ма?
қазір келіп қалатын шығар. Тұрмаңдар деймін, не тұрсың? Кешіп қалдық, айып етпеңіздер. Ой, ереке. Қалай бөке? Жақсы. Мәдидің салмағындағы балаңыз дедім. Мәди қайда Мәди? Ха, Мәди бер кел. Міне, сенің қарсыласың болады. Танысып қой, Жангер. Барыңдар, өз беттеріңмен дайындала беріңдер, кейін партерді пысықтайтын боламыз. Тез, тез, тез. Шығамыз, шығамыз. Сәлеметсіздер ме? Қалайсыздар. Олжастың серігі де келді. Арнай. Ереке, достығың үшін рахмет саған. Бәрі дұрыс. Тек оны шаршатып алмаш. Бір-екі сағаттан кейін өзің де жаттығу басталады. Білесің ғой. Ұқтым. Сәбит, қалай? Мәди, Мәди. Қане. Қайтадан, тұрамыз, тұрамыз, тұрамыз. Бекнар, оянсаң шенді. Тұр, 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 тұр. Мансұр, мынау қайдан жүр? Ендермек, ақшасы төленген. Көріп тұрғандай, басқалармен бірге жаттығып жүр. Бекнар деймін, не ұйықтап жат? Қосы қалсаң ше? Мансұр, сөйлесіп айтайықшы. Тұрыңдар, тұрыңдар, тұрыңдар. Есімің Жәңгір ме? Ортаға шығыңдар. Салмақтарың сәйкес келетін жақсы болды. Қане, Жәңгір, Жанбасқа нақтыршы. Жанбасты көрсетші. Жасаймыз, таза жаса. Жаса. Жоқ, қайтадан, қайтадан, тұрамыз, тұрамыз. Тез, тез, тез. Ұстадың, ұстадың Жанбасқа. Тез нақтыр. О, осылай, тағы бір қайталаймыз. Қане, қане. Мәди, тұр, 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 тұр. Не болды? Нақтыр, ұста, нақтыр. Ай, жарайсың. Мансұр, сенің жұмысың араласып тұрған жоқ қой. Бірақ ана Бекнарды бекер алды. Енді түсінесің Ермек. Ол ақшасын төлеп қойған. Егер өз білгенін істейтін болса, бірден қуып шығам. Ол жағын мойындама. Бірақ әзірге ол мықтырақ болып тұр. Басқаларына қарағанда. Сен оны қалалы жарысқа шығармақсың ба? Енді сол үшін алып отырмын. Басқалар әлсіз. Мансұр, Бекнардың қитұрқысы көп. Байқа, басымыз бәлеге қалып жүрмесін. Жарайды. Уайымдама, сақ боламын. Сосын, жарысқа шығар алдында жақсылап тексеріп алғаның дұрыс болады. Кеңесіңе рахмет. Мансұр, ол ақылы бөлімде дедің бе? Ақшаны қайдан алған? Білмейсің бе? Білуімше, анасы несие алған көрінеді. Жарайды, уақытыңды алмайын. Жарайды, сау бол. Сәлем, Маржан. Сәлеметсіз бе, Ермек. Балаңның қайтып келгені құтты болсын. Рахмет. Сіз несие алдыңыз ба? Иә, не болды? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Нақтылап алайын дегенім ғой. Былай істейміз, Асхат. Ешқайда көшпейміз. Осында қаламыз. Сен өзің айтып едің ғой? Полицейлерге... Бір орға екі мәрте түсу мүмкін емес. Егер бұл Бекнардың ісі болса, оның қайтып келуге батылы жетпейді. Егер ол болмаса ше? Бұл Бекнардың ісі. Ойлаған сайын сенімін күшейеді. Оны осында күтеміз. Сағат неше болды? Демала бер. Қызықтың көкесі кешке басталады. Арнайы жасаққа ескерттіңдер ме? Иә, ескерттік. Бірінші, екіншіге байланысты тексереміз. Екінші байланыста, бізде бәрі тыныш. Үшінші, жағдайды баянда. Үшінші байланыста. Әзірге еш өзгеріс жоқ, нысан ішке кіріп кетті. Әлі шыққан жоқ. Байқаңдар, шошытып алмаңдар. Бақылаудамыз. Мына Бекнарды көрмегеніміз екі күннен асты ғой, ә? Асықпа.
уақыты келгенде оны да қолға түсіретін боламыз. Қимылдаңдар, қимылда. Қанат, сен не қарап тұрсың? Алдыңда қыз тұр ма не? Бар жұмыс істе. Ішке кір, ішке. О! Әділет. Е, мына жүрсің не? Сахнада жүрсің ба не? Сұлуыңызға сәлем бердік. Сәлем. Сен неге бөлікеніп жүрсің? Үзіліс қой. Әкеңе көмектесіп жүрмін. Айтпақшы, енді бір емес, екі бауырың бар. Дайым? Қойшы арнай, күлкілемес. Үңкәр, сенің әкең үлкен іс атқарып жатыр. Ол расымен де жомарт жан екен. Оған деген құрметім артты. Сен ештеңе білмейсің. Әрине саған бәрі оңай. Бірақ бір үйдің ішінде бірнеше адам тұру деген өте қиын. Мен жақында ғана Олжаспен сөйлескенмін. Мәди екеуі қонақ бөлмеде ұйықтайды екен. Сенің бөлмеңе ешкім көз тігіп жүрген жоқ. Мен бөлмемнің қатысқанша ыңғайсыз дедім ғой, демек ыңғайсыз. Үңкәр, сен түсінші. Сенде таңдау бар. Ата-әжеңнің үйіне барсаң болады. Ал олардың басқа баратын жері жоқ. Енді менің оған не қатысым бар? Басқа біреулер асырап алсын. Немене бәрін менің әкеме жабысып қалдыңдар? Арнай, қош болды. Мен сенімен ұрысқым кетіп тұрған жоқ. Үңкәр, мен де сенімен ұрысатын шамам жоқ. Бірақ достарым жайлы ойына келгенде айтқызбайым. Есінде болсын. Арнай, сен істеп тұрсын? Қаз 5 минут. Демалып болған шығарсың? Арнай, Олжас пен Мәдиді спорт интернатына қабылдауы мүмкін бе? Тергеу жұмыстары жүріп жатқанда қайдағы спорт интернатты айтып тұрсың? Қандай тергеу жұмыстары? Сенің хабарың жоқ па? Онда әкеңнен сұрап білгенің жөн болар. Сонда Олжас қауіпті адам ба? Кім? Олжас па? Болат аға егер де оны өзінің үйіне көшіріп жатқан болса, демек оның не істеп жүргені жақсы біледі. Әрине, өйткені менің әкем өте жұмсақ адам. Тоқта, сонда егер де мына тергеу жұмыстары бітсе, Олжас пен Мәдиді сенің әкең өзіне алуы мүмкін ғой? Мүмкін. Саған салса, олардан тездетіп құтылсаң болды. Мен өзімді ғана ойлап жүрген жоқпын. Иә. Арнай, мен саған не дедім? Қайталата берме мені. Жарайды, кешке жолыққанша. Үңкәр, сені көргенім өте қуанышты. Мен де. Қанат, құладың ба? Тұр! Енді өзімнің 64 келілік салмағымен қайта шығалам. Иә. Енді достарың арасында саған қарсылас жоқ. Достарың арасында жоқ. Бірақ бұл салмақта қарсыласы кім екенін есіңнен шығарма Олжас. Ана Бекнар ма? Ол да турнирге қатысушы ма еді? Мансұр оған көп үміт артып отыр. Бекнардан абайлау керек. Құйтырқы әрекеттері көп бала. Түсінікті болады Сәкенұлы. Салтанат, сен неге ауыр сөмке көтересің осы? Енді үйде үш бірде ер азамат бар емес пе? Тамақты да мол алу керек қой. Енді көмекшілерің бар. Бұдан былай базарға жалғыз бар ма? Ойбай. Не болды, тыныштық па? Білмеймін. Шаншуға да алып қалған сияқты. Жедел жәрдем шақырайын ба? Жоқ, керек емес. Өзімнің ауруханама алып барш. Сендер үйде болыңдар. Мен Салтанат ауруханаға апарып келейін. Жүр. Әдік.
қалалық жарысқа қатыссақ қой деп армандап ем. Болмады ғой. Соған бола көңілін түсірме, Томпақ. Әлі талай жарыстарға қатысамыз. Асық па? О, сәлем, қалайсыңдар? Сәлем. Не керек? Қалай не керек? Жағдайларын сұрауға болмай ма? Жарет қойыңдаршы. Мен ол жасқа не болғанын білгім келген. Неге өзінен сұрамайсың? Бір үйде тұрмайсыңдар ма? Себебі мен онымен араласпаймын. Естігенбіз? Естісіңдер сол. Сонымен Олжастың кесіркеге қатысы бар үшін ба? Басын істей ма? Жоқ әрине. Онда неге оны тергеп жүр? Оны біреу әдейі істеген. Кім бұл мүмкін? Іңкәр, бұл іспен полиция айналып жатыр. Сен шаруаңғанша. Мен кіммен тұрып жатқанымды білу керек шығармын. Сонымен сәлем. Егер әкең Бекнарды бауырына басса, міне сонда алаңдауға негіз болар еді. Тоқта, Бекнарды мұнда не қатысы бар? Аузын жапшы. Сонда осының бәрін ұйымдастырып жүрген Бекнар екен ғой. Е? Дұрыс таптың ба? Жарайды, айтпасыңдар, айтпаңдар. Мен бәрін түсіндім. Табыңдар. Томпақ, сен ылғи аузына ие болмайсың, е? Мен істеп қойдым. Өзің ғой, Томпақ, аузыңды жап деген. Сосын Іңкәр бәрін түсініп қойды. Енді қазір Бекнарға айтып қойды ғой. Жүр тез. Сіз Салтанаттың күйеуісіз бе? Иә. Yeah. Оның жағдайы жақсы. Еш уайымдамаңыз. Қорқатын ештеңе жоқ. Бірақ бізде әлі де біраз күнге оның қалуы керек. Не болғанын білсе бола ма? Бір ауыр зат көтерген сияқты. Негізі жүктілік кезінде ауыр көтермегені дұрыс. Түсік тастап қоя жаздаған. Бірақ баланың жағдайы жақсы. Менің әйелімнің аяғы ауыр ма? Жүктілік мерзімі 6 аптадан асты. Сіз әлі білмейсіз бе? Жоқ. Кіріп шықсам бола ма? Әрине, қазір медбике жұмысын аяқтап болған соң кіре берсеңіз болады. Бірақ көп отырмаңыз, оған тыныштық керек. Міне, біз күткен адамның өзі де келді. Үшінші біріншіге Өтешов келді. Әзірге тек бақылаңдар, ешқандай әрекет жасамаңдар. Құп, тек бақылап отырмыз. Нені созбақтап жүр? Бәрін бірдей ұстау үшін оңтайлы сәтті күтуде. Анау кім? Білмеймін. Шабарманға құсамайды. Дегенмен көрейік. Сонымен бүгін мұнда болмадым дейсің. Болмадым. Асхат болғаныңды айтып тұр. Ол қателесіп тұр. Осы ғой келген. Құсайтын сияқты. Сен ғой келген. Мирас, есің дұрыс па? Мұна Есуас сені танымағанда қуан. Әйтпесе миыңды шашып жіберетін едің.
Алдымен не болып жатқанын түсіндіретін шығарсың маған. Сейфтен ақшамды жымқырып кетті. Асхаттың басын жара жаздапты. Жау сырттан келмейді. Өзім дегендердің арасынан іздеу керек. Мүмкін Асхат өзін ойластырған шығарсың бәрін. Қанша ақша ұрланғанын сұрамадың ғой. Қызық емес пе? Оның маған қатысы жоқ. Неге сұрайын? Мүмкін сен сомасын білетін шығарсың. Мирас, бірдеңе айтқың келіп тұрса, бетіме айт. Әңкәр, оны сен ертіп келдің бе? Кімді? Әңкәр, тоқта! Әңкәр, тоқта дейін! Әңкәр! Мұнда не істеп жүрсің? Жай серуендеп жүрдім. Адасып кеттім. Менің ауламда серуендеп жүрсің бе? Жоқ. Мен құрбымды іздеп жүрмін. Қандай құрба? Мирас, қойшы, сен оны танымайсың. Қызық екен. Мен бұл ауданды жақсы білем. Мұнда қыз атаулысын көрмеппін. Жарайды, шеңіппес. Қателесіп кеткен шығармын. Құрбыңның мекен жайы қандай? Мирас, айттым ғой, ұмытып қалдым деп. Жайыма қалдырш. Жаңа қыз кім? Бұрынғы бапкерімнің қызы. Бірақ Мирас оны қайдан танитынын түсінбей тұрмын. Мүмкін сенің артынан еріп келген шығар. Мираспен кездесуге ме? Не айтып тұрсың? Барып не болып жатқанын көріп келейін. Екінші біріншіге, объект көшеде бір қызбен сөйлесіп тұр. Нақты сенімді емеспін, бірақ ол бізге қарап тұр. Бізге қарап тұр дегенің қалай? Ол біз байқап қойған сияқты. Сізді түсіндім, жағдайға байланысты әрекет етіңдер. Әйелің жағдайы қалай? Біз ажырасып кеткенбіз. Егер қаласаң, құрбыңның үйінен шығарып салайын. Жоқ, керек емес өзім бар. Көлікке отыр. Мирас, жібер. Қолымды ауырттың, Мирас. Көмектесіңдер. Қозғалма. Тұрышты. Артық қимыл жасасаң өзі балың өзіңе. Ақымақ болма, қызды жібер. Қыз. Әңкәр, есікті аш. Сен артынан бар, мен осында қалам. Жақсы. Thank you.
Сер қайда? Қазір келеді. Жақсы, күтейік. Оо! Мұнан кәдімгі дүкендегі дей ғой. Барлық осында екен. Келе беріңдер. Маған неге айтпадың? Ажырасып жатырмыз ғой. Керегіне. Сонда қашанға дейін жасырып жүрем деп ойлайсың? Мен алдыртам деп ойлағам. Бұған балам... Маған сенбегенсің, сенбейсің де. Оған баланы қасығанша. Салтанат. Біз оны көп күттік қой. Мен баламның әкесі өскенін қаламай. Неге? Оның әкесі бар. Сенің қарды тек демалыс күндер ғана көретін едің ғой. Әке бола қалуын. Салтанат, мен өзгердім. Балаға тиіспе. Керек емес болады. Мен соңғы күндері сендердің маған қымбат екендеріңді білдім. Мен шынымды айттым. Әрине, шешімді өзің қабылдайсың, бірақ кейін өкініп жүрмек. Меніңше ол сияқты. Олдас, не ойлап отырсың? Салтанат апайды ойымдап отырмын. Оған не болып қалды? Болатаға ауруханаға алып кеткен жоқ па? Азық түлікті біз үшін алып келе жатты ғой, сол себепті осындай жағдай тап болды. Өмірге кесіріміз тиеді де шіреді. Олай айтпа, біздің мұнда ешқандай кінәміз жоқ. Кінәміз бар. Тездетіп спорт интернатына кеткеніміз дұрыс. Саған рұқсат берген күн ақ кетеміз. Алло, Арнай. Тыңдап тұрмын. Алло. Іңкәр үйде ме? Жоқ. Не қылды? Қанат пен Әділет Іңкәрдің Бекнардың артынан аңдуға кіріскенін айтып жатыр. Қалай сонда? Түсінбедім. Оның есірткіге қатысы бар ма, жоқ па, соны анықтағысы келетін сияқты. Оған бұның не қатысы бар? Білмеймін, Олжас, бірақ мәселе басқа да болып тұр. Іңкәрді бір сағаттан бері хабарласып ала алмай жатырмын. Бекнардың қандай қауіпті адам екенін өзің де білесің ғой. Бұны Болат ағаға айтсақ ше? Жоқ, ол кісіні араластырмай тұра тұрайық. Өзіміз іздеп көрейік. Түсінікті.
Қазір қайдасыңдар? Спорт мектебінің алаңындамыз. Қазір барам. Мен де барам. Саған не жоқ? Барам. Сен олымды үйде қал. Мен жағдайды Болатаға өзің түсіндіріп айтасың. Телефоннан ақ айта салуға болады ғой? Ұмыттың ба? Сен қайда болсаң, мен де сондам. Жарайды, жинал. Бол тез. Мирас, бүтінем жібер. Сау болсын ты. Мирас, біз қайда бара жатырмыз? Керек жерге барамыз қазір. Мирас, өтінем. Тұншы отыр. Босатшы мені. Мирас. Мирас, тоқтатшы көлікті. Қап! Үшінші біріншіге күдікті қашып үлгер. Қазір көлік туралы барлық ақпаратты айтам. Мирас, бұл ашығысында. Отыр. Ешқайда да бармайсың. Сонда не істеуге ойың бар? Қараңғы түскенін күтеміз. Сосын қаладан қашып кетеміз. Не үшін Мирас жіберіп? Сен кепіл боласың. Не? Мирас, түсінбедім. Олар сен не үшін аңдып жүр? Не істеп қойдың сен? Ештеңе. Бар айыбым өзінің денсаулығына селқос қарайтын ақымақтарды олағанымда. Мирас, сен есірткі сатумен айналысасың ба? Сен есің дұрыс па? Сен ол адам өлтіргенмен бірдей екен, сен білесің? Болса қайтейін! Есі дұрыс адам ешқашан өз-өзін уламайды. Ал ақымақтардың өздеріне сол керек. Бірақ мен не үшін керекпін бұл жерде? Сол үшін. Әлде сенің әдемі көздерің үшін саған қарады деп ойлайсың ба? Сен сияқты сүйкімді қыздан ешкім күдіктенбейтін еді. Қаншама тауарымды сатып беретін едім. Құрбысымен отырып, біздің қоңырауымызды естімей қалған сияқты. Енді қол қусырып ештеңе істемей отыр деймісің? Басқа не істейміз? Басқа ойың бар ма? Әңкәр әлі табылмады ма? Айтпақшы, сен маған қарызсың. Қалай өтетін ойым бар? Әңкәр ғой! Алло! Әңкәр қайдасың? Алло! Әңкәр есіп тұрсың ба? Алло! Есіп тұрсың сен! Жылама, мама! Көмейді сені! Дауысыңды қаттырақ шаршы, бәріміз естейік. Геолокациясы қосылып тұр ма екен? Қазір көрейін. Е, қосылып тұр екен. Жақын жер ғой, тез кеттік. Кеттік. Көмектесіз! Саған неше істеген жоқ па? Алло, полиция! Алло! Олжас? Мәди? Ятында тұрмын? Қайда? Олжас пен Мәди? Қайда бару керек? Қазір жетем.
Ереке, сен де осында жүрсің бе? Ассалаумалейкум, бөке. Уағалейкум ассалам. Арнайы ұстап алып дейді, соған келдім. Барлығы бірдей бұлыққа басып жүр ме не бұл? Білмеймін не бүлдіргендерін. Балаларыңыз үшін уайымдамаңыздар, олар да бәрі дұрыс. Қазір түсініктеме беріп жатыр. Ешкім зардап шекпеді ғой, ә? Жағдайлары жақсы ма? Шыны керек, балаларыңызды көзсіз батырлықтар үшін сабап алу керек еді. Керек болса сабап аламыз. Бірақ негізінде олар ерлік жасады. Солай ма? Әке? Сен не істеп жүрсің мұнда? Балаларымен келісе алмай қалдың ба? Олар мені құтқарып қалды. Не? Құтқарып? Кімнен? Балаларыңыз есірткі саудасының басшысын құрықтауға көмектесті. Сонда менің ақпаратым көмектескен болып тұр ғой. Көмектесті. Оларды ордасымен бірге тұтқын қалдық. Дұрыс болған екен. Бірін бірі сатып беріп жатыр. Болды, жылама қызым. Балаларды алып кете берсең бола ма? Біздің ертең маңызды жарысымыз бар еді. Әрине болады, алып кете беріңіз. Үйге барған соң бәрін айтып бересің. Түсіндің бе? Бекнарды не істейтін болдыңыздар? Оны тұтқындайсыздар ма? Ол мәселені қазір шешіп жатырмыз. Кешіріңіздер, мен кетуім керек. Жақсы, сау болыңыз. Көрдің береке, қандай батырларды тәрбиелеп жатқанымызды? Бұлардың қандай батырлар екенін ертең көретін боламыз. Жүріңдер, кеттік. Жүре қарқысым. Жарайды, бөке. Сау болыңыз. Ереке, хабарласамыз. Бекнар, қайда жүрсің? Жаттығуда болдым. Одан кейін? Оны қайтесіз? Сен тілмен жаныңа сүйенбей, қойған сұраққа дұрыстап жауап бер. Неге хабарласқанда тұтқаныңды көтермейсің? Өйткені қолым бос емес кезде хабарласасыз. Не айтып жатырсыздар? Маржан Асқарқызы, ұлыңызбен оңаша сөйлесіп алсам бола ма? Иә, әрине. Ертең таңертең сағат 9-да сен жұмыста күтем. Сенен нақты түсініктер алуым керек. Қажет болса, кейбір адамдармен жүздестіріп, беттестіремін. Біз олай келіскен жоқпыз ғой. Есірткі сататындарды тауып берсем, сіз маған боссың деп айттыңыз. Бостандықта жүрген жоқсың ба не? Әлде неге көңілің толмай жүр ме? Байқа бала, менің ашуыма тием деп, сыбайластарының жанынан бірақ шығып жүр ме? Нешеуін ұстадыңыз? Әзірге Асқат, Мирас, Орынбай үшеу. Енді мақсат деген бар. Оны ұстамайынша мен көрінбегенім дұрыс. Жазадан қорқасың ба не? Тоқылдақтарды ешкім жақтырмайды. Сен одан да өзіңді ізгесу үшін деп айт. Сол жарасады. Болды ма? Болды. Ертең таңертең сені жұмыста күтем. Жарайды, ешкіммен беттестірмеймін. Бірақ іздеуде жүргім келмесе, мен хабарласқанда тұтқаныңды көтеретін бол. Жарай ма? Балам, не үшін келіпті? Полиция қызметкеріне көмектескенім үшін орден алып келіпті. Бұл сұрай бермеш. Неге тамақ жемей отырсың? Тәбетім болмай отыр. Есіме түсер үшінім келеді.
Үңкәр, бәрі артта қалды ғой. Ол қашып кетеш. Ол жақтан ешкім қаша алмайды. Адамдан жет абақ. Апам да ауруханаға түсіп қалды. Оған не болғанын айтпадыңыз ғой. Ертең барып кіріп шық. Бәрін өз айтып береді. Бұл маған берілген жаза сияқты. Неге өзімді осыншалықты ақымақ ұстағам? Бүгінде өз-өзіңді жазғыру күні ме? Олжасым әдей. Сендерді үйден қуып жіберген келген үшін кешіріңдер. Сендер болмағанда маған не боларында? Айта беріп шығын. Қалай айтпайым? Сендер бүгіннен бастап менің бөлмемде жата беріңдер. Мен диванға жата салам. А, жоқ, керек емес. Біз қонақ бөлмеде жатып үйреніп қалдық. Сен ол бөлмеде бояудың иісіне шыдамайсың ғой. Жеңдер тамақты. Үңкәр. Қалай? Қобалжып тұрған жоқсыңдар ма? Жоқ. Бірінші рет емес қой. Батыр өздері. Ешқандай да қобалжу жоқ бізде. Артығымен алаңдап қойғанбыз ғой. Солай ма? Қарсыластарға сәлем. Сәлем, сәлем. Қарсылас дегеніңіз? Сенде менің балаларымның салмағына сәйкес келетін палуандар жоқ қой. Иә, менде жоқ. Бірақ ана жаққа қара. Оны білеміз. Соңына дейін білмейсіз. Мансұр жоғары жақпен сөйлесіп қойған. Осы жол Бекнар жеңсе, онда оны спорт интернатқа қайтып алады. Ол сол үшін жанын салып айқасатын болады. Олай да. Мен одан қорықпаймын. Ал, қалайсыңдар? Дайынсыңдар ма? Менің шәкіртіммен сенің палуандарының жүздесетін кезі бар екен ғой. Әй, Ереке. Көреміз. Ақша мықты ма, ой мықты ма? Бүгін белгілі болады. Мансұр, ішке кіріп, залды көріп шықсам. Бар ғой. Қазір Бекнарды көрсетеді. Бүгін жарысқа қатысып жатыр. Балаң спортшы ғой. Иә, еркін күрестен палуан. Мүмкін емес. Не болды? Тоқта! Тыныштық па, Көкжан? Мұнау менің балаларым ғой. Олжас пен Мәди. Менің ұлдарым. Мына жарыс қай жерде болып жатыр? Орталық спорт кешенінде. Кешір, мен кетуім керек. Табанына тас батпайды, дода да...